Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Әлинұр. Бүгін біздер деген, короче, бүгін біздер деген ештеңе істемеймін, бірақ Телеграмға кіріп, біздің арнаға тіркеліп кетсеңіздер, жақсы болатын еді. Бүйтіңіздер: осы жерге кіресіздер, ағыншаға қоясыздар да, үлкен әріппен, бүкіл үлкен әріппен жазасыздар, «Алистан» деп жазасыздар. Сол кезде, міне, осындай аппақ болып шығады. Кіріп тіркелсеңіздер болады. Мен мына жерге өзіміздің мемлекетіміздің атын қойып отырыңыздар. Короче, ей, короче, Алистан, Алистанға, сосын Бекстанға ту керек. Мына бүйтемін да, ту керек, ту керек деп жазып кетемін. Короче, керек Алистан, Бекстан, короче, осылай жазамын да, сосын сіздер соған ту жібересіздер жаңадан жасап. Мен, короче, бүкіл не ту ұнап тұр, бірақ маған қайсысын таңдау керек екенін білмеймін. Короче, сіздер жібересіздер, мен ұнаған туымды қойып аламын. Короче, давай.